Баршаңызга кайырлы күн, урматтуу сарбаздар. Бүгүн мен барлыгыңызга Атырау қаласында атқарған еңбектеріңізге ризашылығымызды білдірейін деп жиналып атқан сәтіміз. Сіздерді облыс әкімі Серік Жамбылының атынан және қала тұрғындарының атынан рахметімізді айтамыз. Өздеріңіз білесіздер, облыс деңгейінде, қала деңгейінде төтенше жағдай жарияланып, мына топан суға қарсы үлкен шаралар жасалып жатыр. Сол атқарған еңбектеріңіздің арқасында үлкен жұмыстар жасалып, бүгінде қала халқы ризашылығын білдіріп, өз атымнан да сізге көп рахметімді айтқым келеді. Әр сарбаздың бүгінде атқарған еңбегі біздер бағалаймыз. Себебі ауылдық округтерде, қаланың ішінде көптеген жұмыстар жасалды. Дамбылар көтерілді, қапшықтар қаптарып, оның жабынды жұмыстарын өздеріңіздің қолдарыңызбен атқардыңыздар. Бүгінде 24-51 әскери бөлімнің сарбаздарына, басқарып отырған офицерлік құрамға және осы жұмыстың басында барлық тәртіпті беріп отқан қорғаныс министрлігіне тағы да рахметімізді айтамыз. Сіздердің ата-аналарыңызға мың алғыс, осындай азаматтарды, осындай біздің жігіттерімізді тәрбиелегеніне, ауылға жақсы сәлем айтасыздар. Атырау халқының атынан, Атырау облысы халқының атынан, облыс басшысының атынан жүзден жүйрік мыңнан тұлпар дейді. Сіздердің барлығыңыз біз үшін сол жүйріктердің бірісіздер. Аман болыңыздар. Құлой өңірінде Құсар қаласында еңбек етіп келген көптеген сарбаздарымыз бар. Құлой халқының атынан да ыстық сәлем жеткізгім келеді. Рахмет сіздерге.